Автоөндіріс саласының жұмыскері десе, көз алдымызға бірден ер адамның бейнесі келетіні анық. Бірақ Қостанайдағы машина жасау зауытында темір тұлпар құрастыру ісінде еңбегі жанған арулар аз емес. Ендеше отандық өнімдердегі әйелдердің қолтаңбасы жайлы тілшіміз баяндайды. Альона Носик 6 жылдан бері автокөлік шанағын сырлаушы, әрлеуші боп істейді. Оның күнделікті міндеті сырлау цехынан шыққан көліктердің сыртын тегістеп, айнадай етіп жылтырату. Это аккуратность надо, осторожность. Сырт көзге жаңа сырланған автокөлік мінсіз теп-тегіс болып көрінуі мүмкін. Ал мен көбісі байқамайтын кемшіліктерді көріп қоямын. Шанақтың сыртқы тегістігін саусақпен сезіне білу керек. Мен осыларды әбден тегістеп, көлік шанағын ұзаққа сыры кетпейтінде етіп, жылтыратып шығарамын. Все потихоньку пошло. Автозауыт өкілдері аруларды жұмысқа қабылдаудан бас тартқан емес, себебі әйелдер ұқыпты әрі ыждахатты болады дейді. Кәсіпорында 1,5 мың жұмысшы болса, соның 326-сы нәзік жандылар. Бұл жұмыс әйел затына икемді солардың қолынан дұрысырақ келуіне жақсы еркектерге қарағандай. Алғаш рет линияларда жұмыс істейтін әйелдер 14-ші жылы бізге орналаса бастады. Сол жылдан бастап ақырын-ақырын жыл сайын бізде саны көбейіп келатыр. Алға келешекке мүмкін 100% әйел болып кететін шығар. Кәсіпорын үшін сырлаушы мәртебеге ие. Дәл осы салаға қажетті мамандарды еліміздегі бірде-бір оқу орны даярламайды. Автозауыт бұл мәселені өзі шешіп келеді. Осы тұрғыда қызметкерлерді дайындау мен дамытудың орталығы құрылған. Автоөндірістің болашақ жұмыскерлері мұнда тегін оқиды. Қазақстанда қазіргі таңда сварщик, машина контактный сварки дейміз. Сондай мамандар бойынша адамдар әзірге дайындалмайды. Оларды біз өзіміз осы оқу орталығы заводымыздың арқылы оқытамыз. Сырлаушылар, оларды да өздеріміз дайындауға дайындығымыз бар. Оларды біз өзіміз оқытып, содан кейін біліктілігі олардың көбейгеннен кейін әр цехқа жұмысқа орналастырамыз. Қостанайлық сұлулар бүгінде тек жеңіл машиналар ғана емес, ауыр техникаларды құрастыруға да үлес қосып жүр. Данияр Султанов, Әрмек Мұхамедяров, Қостанай, Хабар 24.